Ары қарай жалғастырамыз. Бұдан былай баға бақылауда болады. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасын есепке алу жайында жаңа тәсілдер енгізілмек. Бұл туралы үкімет отырысында Ұлттық статистика бюросының басшысы мәлім етті. Жандос Шаймардановтың айтуынша, деректерді жинау процесін жеңілдететін мобильді қосымша іске қосылады. Бұл штрих-кодпен өнімнің суреті арқылы мәліметтерді онлайн режимде бақылауға мүмкіндік береді. Соңғы уақытта кей азық-түлік бағасы тым шарықтап кеткен. Мысалы, елордадағы сауда желілерде пияздың келісі 340-400 теңгеге дейін жеткен. Осыған орай үкімет басшысы бағаны тұрақтандырудағы әкімдер жұмысын сынға алды және де тиісті министрліктен пияз бағасының қымбаттау себебін түсіндіруді сұрап отыр. Это связано, наверное, с логистическими вопросами. Бұл құбылыс логистикамен байланысты. Пияз экспорттаушы Пакистандағы су тасқыны, Өзбекстанда ауа райының күрт суытуы сияқты табиғи құбылыстардың салдарынан пияз жеткізу көлемі азайды. Жақын арада мәселе реттеледі, қазір елімізде пияз қоры жеткілікті.